Құрметті көрермендер, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Енді бүгін бізде мерекелік эфир деп жатырмыз. Біздің студия қонақтарымыз келіп жатыр. Бүгін де біздің Шығыс өңірлік қолбасшылығынан, біздің Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы Шығыс өңірлік қолбасшылығына қарасты 55-18 әскери бөлімінің клуб бастығы Мейіржан Исақов мырза келіп отыр. Барша аруларды, нәзік жандыларды 8 наурыз мерекесімен құттықтаймын деп. Мейіржан мырза, студиямызға қош келдіңіз. Көңіл-күй қалай? Көңіл-күй өте керемет. Өйткені көктемнің алғашқы күні, көктемнің алғашқы мейрамы және де әрбір ер азамат үшін өмірдегі ең қадірлі жандардың бірі ол аналардың, өз қарындастарының және де өзінің жұбайларының, қыздарының мейрамы. Сондықтан осы мерекеге өте жақсы назар аударып дайындықтамыз. Жақсы. Енді 55-18 әскери бөлімінде тек қана ер азаматтар емес, ер азаматтармен қатар қыз келіншектер, нәзік жандар иық тіресе қызмет ететіндігін білеміз. Жаңа өзің алдыңызда да келіп кетті, студия қонағы болып өздерінің бір керемет қызығы мен қиындығы қатар жүретін осы әскери қызмет жайында айтып өткендігі белгілі. Енді өздеріңізді бұл мерекеге деген дайындық қалай жүріп жатыр жалпы? Жалпы бұл мерекеге дайындық өте қарқынды жүріп жатыр. Бүгін біздің әскери бөлімде осы біздің әскери бөлімнің жалпы қыз келіншектері үшін әскери салада жүргені және де әскери қызметте жүрген жалпы қыз келіншектер үшін бізде өзіміздің арнайы қолбасшылықпен офицерлер, сержанттар құрамымен өзіміз концерттік бағдарлама дайындағанбыз. Одан бөлек өзіміздің әрбір әскери әйел қызметшіге дайындаған кішігірім шын жүректен жасаған сыйлықтарымыз бар. Және де бұдан бөлек кішігірім өзіміз концерттік бағдарламамен ойындар ұйымдастырып, ол кісілердің көңілін барынша көтеруге тырысамыз. Жақсы, рахмет, түсінікті. Енді жаңа айтып өтіңіз, осы мерекеге дайындық бір бөлік. Жалпы енді өзіңіз отбасылысыз. Отбасыңыз бар, жарыңыз бар. Енді көп жағдайды естіп жатамыз, әскери азаматтың жары болу өте қиынға соғады. Жары болсын, енді жалпы әскери адам өйткені күнделікті түзде жүреді, жұмыста жүреді, жаңағы демалыс дегенді білмейді, енді біз білеміз. Сіздерде сенбі жексенбі деген жоқ, жаңағы жұмыс кестесі деген дүние тағы да жоқ. Жаңағы таңертең болсын, кешке болсын, әйтеуір сол қызметтесіздер, отан алдындағы борыштарыңызды өтеріп. Енді осы орайда сол мысалы аналарыңыз бар, жаңағы отбасылы балаларыңыз бар, жарларыңыз бар, қыздарыңыз бәлкім бар деген секілді, соларға мына көңіл бөлу мәселесіне кейде мейірім жетіспей қалады. Енді ол қажет қой. Дәл осы дүниеге жалпы өздеріңіз қалай ұштастырасыздар деп айтайықшы. Және де мына жас сарбаздарға деп айтайық, жаңағы тәлім тәрбие беру мақсатын, мысалы ананы құрметтеу, нәзік жандарды сыйлау деген нәрсе бар, осы жағынан бір жалпы негізі әскери өмірге қадам басқан адам, осы сарбаз болсын, ол офицер болсын, ол келісімшарт бойынша әскери қызметші болсын, барлығы әскери салаға бірінші келген кезінде ең бірінші түсінетін нәрсесі ол ананың қадірі. Өйткені менің өзімнің басымнан өткен 4 жыл оқуда ұл бала әрдайым анаға жақын өседі, ал қыз бала керісінше әкеге жақын өседі. Сондықтан анаға жақын өскеннен кейін әскери салада білесіз, қатаң талаптар бар, команда орындайсың және де одан бөлек өзінің қиындықтары болады. Сол уақыттарда анаңды ойлап, анаңды сағынған кездер болған. Анаңдай жылу сөз ешкімнің айтпайды деп айтады ғой, әлемнің сұлулығы татымайды, анамның күліп тұрған бейнесі демекші. Ананың бейнесі, ананың сөзі әрдайым әрбір ер адамның жүрегіне өтеді деген сенімдемін. Ал енді сарбаздарға келетін болсақ, сарбаздардың жалпы тәлім тәрбие барысында біз аналар мен әкелердің рөлін өте жақсы мысалда қолданамыз. Өйткені әрбір ер азамат үшін ананың рөлі, ананың орны қымбат болғандықтан олар аналар арқылы біз байланысқа шығамыз. Әрбір олар сарбаздардың туылған күндерінде, олардың отбасылық мейрамдарында аналарын құттықтатқызып, видеоролик жасатамыз. Және де одан бөлек егер де аналары біздің әскери бөлімнің аумағына сейілдемеге алып кетуге келетін болса, аналарын келгенде біз балаларды бір күнге, екі күнге қалаға демалысқа жібереміз, аналармен бірге болсын деп. Жалпы әскери өмірде сарбаздардың, офицерлердің, сержанттардың отбасылық жағдайына, аналарына жақсы көңіл бөледі. Одан бөлек біздің әскери бөлімде қыз келіншектер 50-ден астам қыз келіншек жұмыс істейді.
қызмет атқарады. Ол кісілер біздің медицина саласында жұмыс істейді және де саптық бөлімде біздің қаржы бөлімде жұмыс істейді. Одан бөлек зейнеткер шыққан біздің өзіміздің шеф наставниктеріміз бар. Азап алма деген кісі. Осы біздің ардагерлер кеңесінің төрағасы. Ол кісілер әрдайым балалардың, сарбаздардың жағдайын уайымдап келіп, өздерінің ұлдарындай көріп, сарбаздарды жандары ашып, жағдайларын сұрап, уайымдап, бізді ұрысқан кездерде болғанымызды хабарласады да, менің солдаттарым жақсы жүр ме, тексеріңдер, жағдайларын сұраңдар, мен ертең кеп сұраймын. Олар бізге жауап жазса, сендер мені ренжімеңдер деген сияқты әзілдеп бізге айтады. Бұл деген сөз әрбір әйел кісі бар жерде береке болады. Мен өзім де әскери оқу орнын тәмамдағаннан соң бір 2 жылдай бойдақ жүрдім. 2 жыл бойдақ өмірмен 2 жылдан кейінгі үйленген өмірім салыстыратын болсақ, өзімнің жұбайыммен тұрған өмір, қазір қайда керемет. Өйткені үйіңе келсең, үйіңнен жадырап жұбайын күтіп алады. Оның бір күлімдеген көзіне қарап жұмыстан шаршауыңды ұмытасың. Одан бөлек кішкентай қызым бар мен өзімде, бір жасар. Оны көріп тағы бір қуанасың. Дастарқаның жайнап, үйіңнің бәрі жиналып тұрады. Киімің таза, барлығын әйел кісі бар жерде береке бар. Мен өзім Аллаға шүкір қуаныштымын. Осындай өзімнің әкешем, анам болғанына, әкем болғанына және де осындай Аллам берген жұбайына, ұл-қыздарына өзім шүкіршілік танытып, өзім қатты қуанамын. Жақсы, рахмет. Енді жаңа айтып жатырсыз, 50 шақты нәзік жанды жұмыс істейсіздер де, енді 50 шақты енді ол аз көрсеткіш емес. Жалпы әскери қызметтің тәртібі қатаң екенін білеміз. Осы орайда қыз-келіншектерге жаңа айтқан әйел азаматтарға бір жеңілдіктер бар ма жұмыс барысында? Әлде олар да сол темірдей тәртіпке бағыну керек деген секілді бір міндет бар ма деген секілді? Енді бәлкім жаңа айтамыз ғой, енді әйел адамды аялау керек, еркелету керек деген секілді, сол жағына қызмет бабына келген кезде мысалы бір жұмыс жағына көмектесіп жіберу жаңағы енді бәрібір де ер азамат пен әйел азаматтың енді әскери қызметте жауапкершілігі әртүрлі, қиындықтары да әртүрлі, көтере білу әртүрлі мәселесі бар. Әйел азаматтар мен ер азаматтардың жауапкершілігі негізі келгенде бірегей, бірақ сонда да әйел азаматшалар олар нәзір жанды болғандықтан біз ол кісілерге жеңілдіктер береміз. Демалыс жағынан және де дабыл жағынан және де ол кісілердің отбасылы жағдайына байланысты демалыс беріледі. Мысалы үшін ол қыздар ауырып қалған кезінде және де декреттік демалыстар беріледі. Сол сияқты әйел кісілерге жақсы жағдайлар жасалған. Жақсы. Мейіржан мырза, енді гитараңызды алып қарап келген екенсіз, мен ойлаймын бұл қаражай емес, сіз құрал алған келген жоқсыз, бір дайындап келген кереметтей бір қонаққа деңіз болса керек. Мархабат. Соны. Енді тағы да айтам, әрбір ер азамат өзін егер ер азамат санайтын болса, ол әрдайым анасын сыйлау керек, құрметтеу керек, жақсы көру керек. Өйткені пайғамбарымыз айтқандай, жұмақтың кіліті ананың табанының астында демекші. Бірінші анаңды сыйла, екінші анаңды сыйла, үшінші анаңды сыйла, сосын әкеңді сыйла деген. Сондықтан мен өзім үшін анамның өмірі, анамның осы өмірде болу, ол кісінің көзқарасы, ол кісінің сөйлесі мен жанымды елжіртеді. Мен ол кісіні жақсы көремін. Сондықтан сіздерге және де бүгін бүкіл осы Алтай ТВ арнасының көрермендеріне, әйел кісілерге ана жайлы Бозторғай ана деген ән алып келдім. Тамаша. Сіздерге бақыштайын қабыл алыңыздар. Тоғыз ай он күн толғайды, өмірге мені жолдайды. Алтыға таспан астында анаңдай адам болмайды, анаңдай адал болмайды. Жалғызым жаным жанапам, мақтадан мамық алақан. Ананың жаны Бозторғай, баланың жаны балапан. Адамды Алла көп сынар, әкенің сөзі оқ шығар. Анаңдай сұлу адамзат жұмақ жақта да жоқ шығар.
Перишти болып қорғайдын, пешти болып орнайдын. Жеті қат жердің үстінде анаңдай жылу болмайдын. Анаңдай сұлу болмайдын. Жалғызым жаным жанапам. Мақтадан мамы қалақан. Ananın canı boz torğay, balanın canı balapan. Adamdı Allah köp sınar. Әкенің sözü oq şığar, anağday sulu adamzat. Jumaq jaqta da joq şığar. Jalğızım janım janapan. Maqtadan mamı qalaqan. Ananın janı boz torğay, balanın janı balapan. Adamdı Allah köp sınar. Әкенің sözü oq şığar, anağday sulu adamzat. Jumaq jaqta da joq şığar. Anağday sulu adamzat. Jumaq jaqta da joq şığar. Әпірекел тамаша. Өте керемет орында өте керемет. Өзіңіздей арыстай азаматты дүниеге келген анаңыз аман болсын дейміз. Анаңызға денсаулық тілегіңіз келеді. Енді өзіңіздің бір ақ тілегіңізді, біздің ақ жарма тілегіңізді біздің осы нәзік жандыларға, көрермендерге болсын жаңағы мереке қарсаңында арнап қойсаңыз. Құрметті әжелер, құрметті аналар, құрметті әпкелер, қарындастар, қыз-келіншектер, sizlerde olsa alda kele jatkan yani o 8-ci Nauruz xalqaralıq əyildir günümün əskeri xizmetçiler adından şun jürekten qutuqtaymın. Sizler barda bizdin otbasımızda şağıraqta ərdayın bereke bar. Sizler aman bolıñızlar. Ananın duğa tilegi ərdayım qabıl bolat demekşi. Analarımız aman bolsın, ağırmasın. Sol kişilerdin duğa tileklerinin arkasında biz ol er azamattar osı günge jetip otırmız. Sol kişilerin densaulığı jaqsı bolıp, sol kişilerin armandarın orındap, biz ul kızlar sol kişilerin razını alayık. Al bizden sulu da sımbatlı kızlar her daim güldey jaynap, bizden osı yer azamattardın ömüründe mäni de sani de bolıp jüre beriñizder. Sizlerin bergen jıluularınızdı her daim biz qadırlaymız. Sizlerin kiyde barlıq nazar audarılmay qalamız, biraq biz yer azamattar zaratılmız. Solay öz negizi köp nərsəgə audarılmaymız, biraq biz barınşa sizlerdi jaqsı görüp, köngül bölüp, hürmettewge tırısamız. Her daim ortamızda güldey jaynap, qadirli de hürmetli bolıp jüre beriñizder. 8-ci Nauruz jalpı suluda, sulu azamatçılar merekesi, güldör merekesi, sululuq merekesi kutlu bolsun. Sizlerge alğısım şeksiz. Тамаша, өте керемет. Енді сізге де біздің осы эфирімізге келіп, я қызметтің енді қауырт қызметке қарамастан алтындай уақытыңызды бөліп келгеніңізге, нәзік жандыларды деп құттықтаймын деп келгеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Жұмысыңызға тек қана табыс тілейміз отбасыңызға, жаңағы анаңызға, жұбайыңызға, жалпы туған туысыңызға барлығына тек қана денсаулық, береке, бірлік тілегіміз келеді. Ісіңіз алға баса берсін дейміз, жұмысыңыз өрлей берсін деген тілек бар. Ал енді қымбатты көрермендер, біз сіздермен кезекті бір айдарымызды тамашаласақ.